Ассаламу алейкум. Эфирде жаңалықтар, студияда Азамат Әбілқайыр, сурд аудармада Самалжан Темір. Атырау облысындағы эпидемиологиялық жағдай құбылып тұр. Қауіпті вирустың қыспағындағы өңір сары аймаққа шыққаны кеше ғана еді. Енді қайта қызыл аймаққа айналды. Күніне жүздеген адамның коронавирус жұқтырғаны анықталып отыр. Теңіз кенішінің жұмысшыларынан да COVID-19 табылды. Облыста өткен тәулікте 92 дерек тіркелген еді. Кеше өңір бойынша 107 адамның тағы ауру жұқтырғаны белгілі болған. Оның 27-сі Мұнайлы шаһардан анықталса, 59 науқас теңіз кенішінде тіркелді. Қалғаны аудандағы тұрғындар арасына шықты. Сондай-ақ 80-90%-інде ауру симптомсыз өтіп жатыр. Профилактика мақсатта скрининг жүргізіледі. Ол жерде жаңағы жұмысқа келушілерді бірінші жаңағыдай тексеріп, оларды оқшаулап, 7 күнге содан кейін барып жұмыс орнына кіргізіледі. Және шыққан кезде де, яғни үйіне барар кезде профилактика мақсатта, яғни ауруды алдын алу мақсатында үйіне барғанда семья мүшелерін жұқтырмаудың есебінен жұқтырмау мақсатында тексеріледі. Яғни шығар кезінде 5 күн бұрын оқшауланып, олардан PCR әдісімен тексеріс жүргізіледі. Сол кезде, яғни анықталып отыр, сонымен қатар осы оң нәтиже шыққан науқастармен қарым-қатынаста болған адамдардың арасында бүгінгі көптеп тіркеліп отыр. Қазақстанда өткен тәулікте 843 адамда коронавирус індеті ПТР арқылы расталып, COVID-пен ауырғаны белгілі болды. Алматы қаласында 135 дерек тіркелді. Павлодар облысында 114 тұрғыннан қауіпті вирус табылған. Елордада 70 адамнан анықталды. Ал Ақмола облысында 58 дерек тіркелді. Жалпы ел бойынша ауырғандар саны 161493-ке жетті. Өткен тәулікте 751 науқас коронавирустан жазылып шыққан. Талдықорғандағы көп салалы облыстық балалар ауруханасының дәрігерлері науқастарды басқа емдеу мекемесіне апарып, компьютерлік томографияға түсіретін. Қалыптасқан жағдайды былтыр біздің арна тілшілері көтеріп, арнайы сюжетте дайындаған еді. Кейін жергілікті әкімдік мәселені назарға алып, жоспарға енгізді. Тиісті қаржы бөлініп, биыл қажет құрылғы сатып алынды. Қазір арнайы техника сынақ мерзімінен өтіп жатыр. Бірер апта ішінде толық іске қосылады. Енді дәрігерлер созылмалы ауруға шалдыққан және жарақат алған жеткіншектерді ешқайда сабылмай тексере алады. Бізге соңғы үлгідегі компьютерлік томография әкеліп орнатылды. Бұл құрылғының ерекшелігі ол рентген сәулесін аз бөледі, әрі жылдам түсіреді. Науқасты бір рет тексергенде 128 түсірілім жасайды. Арнайы техника бізге баланың диагнозын жылдам анықтауға мүмкіндік береді. Аязда автобус күткендерге көмек. Өскеменде қылмыстық атқару жүйесі комитетінің мамандары қақаған қыста жолаушыларды қолдау үшін қайырымды 100 акциясын бастады. Олар аялдамада қоғамдық көлікті сарыла күткен тұрғындарды діттеген жеріне жеткізіп тастап жүр. Құқық қызметкерлерінің бұл ұсынысын жұрт қалай қабылдап жатыр, бұл жайлы әріптесім айтып береді. Қаңтардың қақаған аязында аялдамада автобус күткен жұрт көп, өйткені сықырлаған суықта өскемендегі қоғамдық көліктің біршамасы сыр беріп істен шыққан. Облыстық қылмыстық атқару жүйесі комитеті осындай кезде тұрғындарға көмектесу үшін арнайы мобильді топ жасақтапты. Мобильді топ әсіресе кісі қарасы көп аялдамаларға тоқтайды. Алдымен қарияларға және кішкентай баласымен тоңып тұрғандарға қол ұшын созады. Көпшілігі бастапқыда тосырқап қалғанмен соңынан көмек берушілердің кәсіби қызметкерлер екенін көріп, жылы көлікпен үйлеріне жетіп алуға асығады. Тіпті тура үйіме дейін жеткізіп тастайды деп ойлаған жоқпын. Алайда мінекей көлікке отырғызып, мекен жайымды сұрап апарып тастаймыз деді. Алғысым шексіз. Бұл қазіргі уақытта үлкен көмек деп санаймын. Мен 43-ші автобусты күтем деп қатты тоңып қалдым. Сондықтан мына жігіттерге үлкен рахмет. Ана жолы менің бір танысымды да осылай үйін апарып тастапты. Сондықтан алғыстан басқа айтарым жоқ. Қызметкерлердің айтуынша соңғы 4 күнде осындай 70-тен аса жолаушыға көмек көрсетілген. Кісілерді бәрі қуанып, рахметін айтып, больницаға кетіп асық бар жатқан адамдар бар. Мысалы, кез келген үлкен проспекттердің аялдамаларынан кісілерді алып кетіп, шамамызды келгенше жеткізіп жатырмыз бізде. Соңғы бірнеше күн бойы өңірде сынап бағанасы 30-35, кей жерлерде 40 градусқа төмендеп тұр. Сібірден келген антициклонның әсерінен алдыңғы күндері аяздың беті қайтады дейді синоптиктер.
под влиянием, опять же, сибирского антициклона. Қаңтардың 10-11 күндері күн райында біршама өзгерістер болады. Сынап бағанасы жоғарылайды. Түнде 21-27, ал күндіз 5-10 градус суықты көрсетуі мүмкін. Дегенмен күн құбылмалы болып, қар жауып, боран соғуы да ықтимал. Бірақ бұндай жайлы күн райы көпке созылмайды. Қаңтардың ортасына қарай сынап бағанасы 30 градусқа дейін төмендеп, сақылдаған сары аяз қайта қыспақ қалады. Эльмир Ахметов, Жігер Бабаханов, Өскемен, хабар 24. Бүгін Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев түркі тілдес елдердің парламенттік ассамблеясы байқаушыларымен кездесу өткізді. Бұл қатарда және ТМД елдерінің парламентаралық ассамблеясының өкілдері де бар. Бұл делегациялар қаңтардың 10-ында мәжіліс пен мәслихат депутаттарын сайлау барысын бақылайды. Мәулен Әшімбаев халықаралық ұйым өкілдеріне өз ризашылығын білдірді. Коронавирус індетіне қарамастан қазіргі таңда елге 11 халықаралық ұйым өкілдері шақырылды. Басқосуларда Сенат төрағасы Қазақстанда қабылданған саяси реформалар жайында баяндады. Сондай-ақ жаңа заңдар көп партиялықты нығайтуға және азаматтардың саяси үдерістерге қатысуын кеңейтуге бағытталғанын хабарлады. Ертеңгі сайлауды назарда ұстайтын шетелдік байқаушылардың бір тобы бүгін бейпартиялық байқау орталығына бас сұқты. Ресейлік мамандар отандық байқаушылардың әзірлігін жоғары бақылады. Сондай-ақ саяси дода кезінде үкіметтік емес ұйымдарға артылған міндеттердің маңыздылығын атап өтті. Олар құқық бұзушылықтарға жол бермеу, заңның орындалуын қадағалау және әр учаскедегі жағдай туралы баяндап отыру. Это не партийное наблюдение, что очень важно. Партиялық емес байқаушылардың жұмысы аса маңызды екенін түсіну керек. Себебі олар ешбір саяси ұйымның сойылын соқпайды. Сондықтан оларға деген халықтың сенімі жоғары. Қазақстандық әріптестеріміздің дайындығына көңіліміз толады. Біздің ойымызша әрбір учаскедегі жағдайды саралап отыруға толық мүмкіндік бар. Бейпартиялық байқаушылар орталығы бір ай бұрын жұмысына кірісті. Мамандардың сөзінше, әр учаскеде екі партиялық емес байқаушы отырады, шалғай ауылдарда да осы талап сақталады. Бізде 19640 байқаушылар дайындалған, олардың бәрі жақсылап тұрып, жаңағы дұрыс деңгейде тренинг, семинар арқылы дайындалды. Енді сол ертең жұмыстарына шығады, таңертең сағат 6-та. Телеграм канал бар, осы телеграм канал арқылы айтып отырамыз, қалай болып атыр жаңағы байқау, қаншалықты жаңа деңгейде, қандай енді сұрақтар бар деген сияқты. Одан басқа мына жерде көріп отырсыздар, осы біздің жаңағы офисте, мына жерде жастар отыр. Енді көп адамды біз шақырған жоқпыз, әрбірі бір жаңағы студент, 2-3 өңірге жауапты. Түркістан қаласындағы халықты жұмыспен қамту орталығына бейне бақылау камералары орнатылды. Ол тек қана түсіріп қана қоймайды, қызметкер мен келуші арасындағы әңгімені толық жазбалай алады. Енді қызметкерлер келушілерге жөнсіз дөрекілік көрсете алмай, тіпті түскі үзіліске де мерзімінен бұрын шықпайды. Камералар әр қызметкердің жұмыс үстеліне орнатылды. Егер тұрғындардың қызметкерлерге қатысты шағымы болса, бейне жазбаны қайта қарап, ақ-қарасын айыруға болады. Видеолар кемінде бір ай сақталады. Бұл елдегі алғашқы жоба. Оған қалалық бюджеттен 13 миллион теңге жұмсалған. Егер камераның алдын 3 минуттан артық жапқан жағдайда, онда орталықтың директоріне және біздің операторларға хабарлама түседі. Мандай жұмыс орындағы оператордың камерасы жабық деп. Сондықтан бірден біз оны шара қолдайтын боламыз. 90 айында бұл қосылды. Сыбайлас жемқорлық фактілерін алдын алуға, қызметкерлер тарапынан әдеп нормаларын сақталуына, одан кейін барып қызметтің сапасын арттыруға көмектеседі деп ойлаймын. Маңғыстау облысындағы жылы жағажай аумағында туристік жоба жүзеге асып жатыр. Биыл Ақтауда Орталық Азиядағы курорт типтес ең ірі отель ашылған еді. Алдағы жылдары Каспий жағалауында тағы 5 қонақ үй кешенін бой көтереді. Қазір үшеуінің құрылысы басталды. Жағалауда жаңа қонақ үйлер, гольф клуб, аквапарктер мен ойын-сауық саябағын салу жоспарланған. Мұның құны 1 миллиард 2 миллион ақш долларына тең. Очень еще понравился аквапарк. Я прокатился абсолютно на всех горках. Жылда қара теңізде демалатын ақтаулық Ахмедияновтар отбасы биыл жазда Қарт-Каспийдің суына түсіп, құмын ағыздарында. Жаңа курорттық кешенің қызығын әлі айтып таусалмай жүр. Аквапарктер мен су сырған ақтары шетелдің демалыс орындарынан артық болмаса еш кем емес дейді олар. Меня это очень радует, потому что
Ақтауда да жағажай туризмы дамып, жоғары деңгейде қызмет көрсететін курорттардың ашылғаны қуантады. Карантиннен шетелге шыға алмадық деп көңіліміз түскен еді. Жаңа демалыс кешені соның бәрін ұмыттырды. Бізге қатты ұнады. Биыл Маңғыстау облысы еліміздегі жағажай туризмнің орталығына айналды. Пандемияға байланысты шекаралардың жабылуы қазақстандықтардың келу өлкемен жақынырақ танысуына жол ашты. Каспийдің мөлдір суы мен жұмсақ құмына қызығушылардың саны екі есе артқан. Бір жылда 177 мыңнан аса саяхаттаушылар келсе, олардың басым бөлігі жазда ашылған ірі қонақ үй кешенінде демалған. Ақтау жалпы туристік қала деп айтуға болады. Себебі қазіргі уақытта бұл жерде түрлі нысандар, туристік нысандар бой көтеріп жатыр. Каспий жағасындағы жартасты соқпақ жобасын ерекше етіп айтуға болады. Себебі қала қонақтарының, тұрғындардың демалыс орнына серуендеуге арналған орындарының біріне айналды. Жарты жылда өңірдегі туризмді дамытуға 68,7 миллиард теңге инвестиция құйылған екен. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 4 есе көп. Жағажайларда жаңа жобалардың жүзеге асуы шағын бизнестің өркендеуіне де жол ашты. Семинаров, тренингов, чтобы они были обученными. 2021 жылы біз туризм индустриясының халықаралық форумын өткізуді жоспарлап отырмыз. Осы саладағы білікті сарапшыларды, қонақ үй бизнесінің өкілдерін, қолөнер шеберлерін шақырмақпыз. Жол бойындағы қызмет көрсетушілер мен гидтерге қысқа мерзімді курстар ұйымдастырамыз. Маңғыстау еліміздегі туризмді дамытуға қолайлы аймақтардың үздік ондығына кіреді. Ақтау қаласында жағажай туризмін, ал аудандарда эко-этнотуризмді дамытуға мүмкіндік мол. Келген қонақтарға Маңғыстаудың кереметтерін көрсету үшін бірнеше орталық салынады. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, Ақтау, Хабар 24. Өрт сөндіруші болу әсте оңай емес. Қызығынан көрі қиындығы басым салада жан жақты білім мен шымыр бітім темірдей жүйке керек. Сондықтан да шығар қауіпті мамандық саналады. Бүгін елордадағы өрт сөндіру бөлімдері балалар үшін ашық есік күнін өткізді. Игі бастамаға төтенше жағдайлар министрлігі мұрындық болды. Өрт сөндіруші болуға екінің бірі бет бұра бермейді десе де жауапты қызметтің бар ауыртпашылығына төзіп, оны абыроймен атқарып жүргендер бар. Елордадағы нөмірі 6-шы өрт сөндіру бөлімі соған дәлел. Ұжыммен бүгін төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильин кездесті. Көп кешікпей көрменің басты қонағы балалар жетті. Алып техникамен арнайы киім киген адамдарға таңырқай қараған олар өздері де өрт сөндіруші кейпіне енуге асықты. Бүгін біз өрт сөндіру бөліміне келдік. Осы жерде ұнады, машиналар ұнады. Жалпы қалай ойлайсың, өрт сөндірушінің жұмысы қиын ба? Иә, қиын. Адамдарды құтқару қиын. Қызығынан көрі қиындығы басым бұл салада әр қызметкерден өзіне артылған міндетті мүлтіксіз орындауы талап етіледі. Әр секунд алтыннан да қымбат сәтте абдырап қалуға болмайды. Жеткіншектерге шақырту кезінде ширақ қимылдап, үйлесімді жұмыс істеудің тәртібі түсіндірілді. Түсіндіріліп қана қоймай, спорттық қойылым түрінде көрсетілді. Себебі өрт сөндіруші болу үшін білім ғана емес, болаттай берік денсаулық та керек. Планируем взять под патронаж непосредственно данные детей. Болашақта СОС Астана балалар ауылының тәрбиеленушілерін қамқорлығымызға алғымыз келеді. Біз өз тарапымыздан оларға төтенше жағдай кезінде өзін ұстау мен дұрыс әрекет етуді үйретсек дейміз. Балалардың да өрт сөндіруші қызметіне деген қызығушылығы жоғары екенін байқадық. Тосылып қалмай, сауалдарын қойып, мамандармен қызу әңгімелесіп жатыр. Бұл әрине қуантады. Өз кезегінде жеткіншектер бос уақытында кешенге келіп, жүзу, жүгіру сынды спорт түрлерімен тегін айналыса алады. Ал ұйымдастырушылар бұдан кейінде балалар ауылының тәрбиеленушілерімен байланыс үзілмейтінін айтады. Өйткені олардың арасынан да болашақ өрт сөндірушінің шығып қалуы ғажап емес. Назерке Тоғжан, Ербол Дайыров, Хабар 24. Ауруханадағы өрттен 10 шақала көз жұмды. 7 сәби құтқарылып, басқа медициналық мекемеге ауыстырылды. Қайғылы оқиға Үндістанның батысында болған, жансақтау бөлімінде тұтанған. Жергілікті тәртіп сақшыларының хабарлауынша, өрттің шығуына электр сымдарының тұйықталуы себеп болған. Қазір оқиға орнында тергеу амалдары жүріп жатыр. Твиттер әлеуметтік желісі Дональд Трамптың аккаунтын бір жолата бұғаттап тастады. Президент алдағы уақытта өз парақшасын арандатушылық әрекеттер үшін қолдануы мүмкін. Түнеугіні естеріңізге салсақ, Твиттер Трамптың аккаунтын уақытша жауып тастап, ескерту жасаған еді. Оған мемлекет басшысының президенттік сайлаудағы жеңілісіне дауыс ұрлау әрекеттері себеп болды деген жазбалары т
түрткі болды. Твиттер қызметкерлерінің айтуынша мұндай мәлімдемелер жаңа туына келу мүмкін. Сондықтан Трамп аккаунтын бір жолата жабуды жөн көрген. Өз кезегінде Ақ Үй басшысы, яғни Дональд Трамп, твиттердің бұл шешімін өз сөз бостандығы қағидаттарына қарсы әрекет деп атады. Арнамыздың тілшісі Бақыт Топтаева, ақштың халықаралық қаржы даму корпорациясының бас атқарушы директоры Адам Бойлермен сұхбаттасты. Екеуі әңгімеде Қазақстан мен Американың бірлескен жаңа инвестициялық жобалары жайында сөз болды. Жалпы Орталық Азиямен әріптестік турасында әңгіме қозғалып, Орталық Азияда инвестициялық әріптестік құрылғаны туралы айтылды. Сол жобаға 5 жыл ішінде 1 миллиард доллар құйылмақ. Сұхбаттың толық нұсқасын Хабар 24 теле арнасынан бүгін кешкі сағат 19:20-да көре аласыздар. Айта кетерлігі бірнеше мәселе бар. Біріншіден, әр тарап 500 миллион доллар құйды. Бұл Қазақстан мен Өзбекстан және осы аумақты дамытуға бөлінген қаржы. Ең маңыздысы осы. Құрама Штаттар Қазақстан мен шекаралас елдерге қолдау білдіріп отыр. Күллі әлемді пандемия жайлаған кезеңдеміз. Бұл сөз жоқ барлығына ауыр тиді. Әсіресе кәсіпкерлер қатты қиналды. Бөлінген қаржы Қазақстан халқын қолдауға жұмсалмақ. Сол себепті де бұл өте маңызды іс. Жаңалығымыз тамам. Әзірге айтарымыз осы. Барымыздың берекесін берсін.